16 жасқа толған балаларға арналған жастар елдің қозғаушы күші бүгінгі күні жастардың жан жақты даму мақсатында көптеген жобалар қолға алынып оларды іске асыру мақсатында қыруар қаражат та бөлініп жатыр өңірімізде де жастардың бастамасымен қатар ілкімді істер атқарылып келеді атқарар шаруа да жетерлік бүгінгі хабарымызда шаһарымыздың қатар белсенді жастар ұйымдарының жетекшілерін шақырып жастар саясатының төңірегінде әңгіме өрітпекпіз армысыз тікелей эфирде өмірдің өзі ток шоуы тізгінде дәулетхан мұратұлы құрметті студия қош келдіңіздер ә, алдымен алтын уақыттарыңыз бөліп келгендеріңізге алғыс білдіремін жалпы енді бүгінгі ортақ тақырып түсінікті деп ойлаймын ә, ұйым ә, бізде қоғамдық қор бірлестік ә, жастардың айналасында жетерлік бірақ дей тұрғанмен сол сүт бетіндег қаймақтарындай қазір көзге көрініп елдің арасында жастардың арасында ә, жүрген азамат азаматшалар өздеріңізсіздер бір қатар енді бөліп жармай қойын. сол себепті бүгінгі студияға сіздерді шақырып әңгіме қозғағалы қозған жөн санадым енді мен жалпы ортақ бір сұрақ қояйыншы осыған кім жауап береді екен жалпы қарапайым ақ сұрақ біз мына жастар арасында осы жалаң мен бір бос науқаншылдық қазіргі таңда бір басым болып бара жатқан жоқ па қалай ойлайсыздар бір кез келген дүниені ортаға салса болды мысалы кешенің көзінде жаңа қазақстан дедік та оның негізі президент бағытын бағдарын айқындап берді бірақ біз сол жаңа қазақстан деп ұрандатып қайтадан бір науқаншылдыққа алып бара жатқан сияқтымыз да бір нақты бір жасалып жатқан жұмыстар нәтижелі жұмыстар күзге көрінетін қаншалықты жасалып жатыр жанар ханым сізден бастайыншы осы тіл маманы ретінде жастардың арасында осындай науқаншылдық ма? микрофон жаныңызда тұр иә алдымен қайырлы кеш мынау келе жатқан халықаралық жастар күні келе жатыр ғой баршаңызды осы келе жатқан халықаралық жастар күнімен құттықтаймын науқаншылдық дейсіз ба иә әрине енді бізде нит санатындағы жастар көп қой кейде еріп кетеміз оны кешегі қаңтар оқиғасын айтуға болады мысалға келгенде ал бірақ қолға алынып жатқан жұмыстар істеліп жатқан ө, тірліктер де көп деп ойлаймын біздің ұх, ұх, ұх. Ө, осы көшбасшы болып жүрген жастарымыздың өзі жетерлік қой ұх, сондықтан ө, біздің облысымызда жұмыс көп ол жағынан жасалып жатқан м түсінікті енді ортамызда әсем қарындасымыз отыр әсемді әңгімеге тартайық жалпы осы қазір жастар рухы болып жақсы бір атауға бір іштей реформа жасалып жаңаша бір бағытта жұмыс басталып жатыр құтты болсын деген келеді біріншіден екіншіден мына жыл басынан бері өңірімізде осы өздерінің бастамаларыңмен жастар рухы жастар қанатының бастауымен қандай жобалар іске асырылды және асырылатын алдағы жобалар қандай бөлісе отырсаң барлықтарыңызға қайырлы кеш иә өз барлығымызға белгілі осы өткен айдың ортасында жас аманат партиясы жандағы жастар қанатының кезектен салтынша алтыншы болып өтті бұл сезінің ә, бір маңыздылығы президентіміз қасым жомарт кемелұлы тоқаев жастарға өзінің үндеуін жолдаған болатын сонымен қатар жастардың ұсынысымен ұсын жас отан атауы жастар рухы болып өзгертілді ә, енді бұған дейін жас отан қазір жастар рухы ә, атқарылған жұмыстар өте көп Ө, негізгі бірегейін атап өтетін болсақ бұл жастар отанға жол картасы бұл барлық аймақта бар жол карта осы жастар рухының бастауымен жиырмасыншы жылы бастау алған жиырма бір мен жиырма бесінші жыл аралығында бес жыл көлемінде осы жол картасы жүзеге асып келеді Ө, бізде жиырма индикатор жетпіс бестен астам іс шаралары бар биылғы жылда 98 проценті бұл жол картаның индикаторлары тоқсан сегіз пайызға орындалды енді былтыр да бұл нәрсе айтылды жалпы жол карта бес бағыттан тұрады ол білім азаматтық белсенділік одан кейін тұлғалық даму жұмыспен қамту және жастарды үймен қамтамасыз ету бұл бағыттар бойынша осы іс кешендегі жұмыстар тұрақты түрде жүргізіліп келеді енді ішінде санаттарын қарап отырсақ өте бір жақсы тұшымды санаттар бар енді жалпы осы жастарды қолдау мақсатында жасалып отыр ғой барлық санаттағы жастар қолдау тауып жатыр ма осының айналасында енді жаңағы нит санаты жастар дейміз ә, мүмкіндігі шектеулі жастар да бар өкінішке орай иә жалпы барлық тарап иә yeah, бұл жол картада негізінен барлық санат қамтылған жаңа біз uh, айтып атқан ә, бұған дейінгі негізі ас бастапқы негізгі жастардың проблемасы мәселесі бұл жұмыссыздық жастар арасындағы және үй алу мәселелері үй алу мәселесі біз бұны бірінші орынға қойып отырмыз неге себебі басқа облыстармен салыстырғанда бізде қызылорда облысында жастарға арналған бағдарлама жоқтың қасы жоқ деп айтсақ та болады осыны біз ұсыныс ретінде әкімге де кіргізген болатынбыз яғни жамбыл облысында әулие жастары деген бағдарлама бар алматы астана қалаларында жастарға белгілі бір несие пайыздық көрсеткіші төмен үй алуға ә, мүмкінік алматы, алматы жастары деген алматы жастары yeah. одан кейін астана ә, нұр сұлтан қаласының жастарына арналған осы секілді біз барлық ә, сол жобаларды жүзеге асырған аймақтармен байланысқа түсе отыра uh -huh. ол кісілердің қалай айтсақ болады яғни uh -huh. бағдарламанын алып иә тәжірибесін алып, yeah, yeah, алып біз өзімізге енгізгіміз келеді енді yeah, енгізгіміз келеді әлі бұл процесс жүріп жатыр ғой yeah? иә иә yeah, процесс жүріп жатыр 25 бесінші жылға дейін бірақ іске асаты іс нақты іске қолдау тауып жатыр қолдау әрине белгілі есіктер ашылып жатыр иә иә yeah. енді біз мына айтып жатамыз осы ауыл жастары ауылдың жастарын дамытуымыз керек болашақ ауылда тағысындағы біз қазақты ауылмен байланыстырамыз ғой енді біз көп аса енді жасыратын жоқ ә, қағазбастылық онан қалды жол бітпейтін ә, есептер сол қағаз бетіндегі сонымен шектеліп жатамыз да бүгінгі хабарға мен арнайы ә, нұрман бауырымзды шақырып отырмыз ә, бірге сізді әңгімеге тартайыншы енді сол ауылдың жастарының саясатын ауылдың жастарының қазір тыныс тіршілігін іштей көріп бағамдап соның ортасында жүрген азамат өзіңсің сенің аузыңан шеші қазі не істеп жатыр ауылдың жастары қайырлы кеш біріншіден шақырғандарыңызға көптен көп рахмет енді осы ауылдық жерлердегі жастар саясаты бойынша айтатын болсам енді қазіргі таңда осы ә, жастарға мемлекет тарапынан қолдаулар өте көп болып жатыр осы қазіргі таңда соған байланысты енді ауылдың жастарының тыныс тіршілігі ә, ең бірінші айтар едім осы негізі амангелді ауылын айтатын болсам өзімнің ауылым бойынша ә, жастар кәсіпкерлікпен айналысады бізде мемлекеттен ә, берілген бағдарламаларға қатысып ә, қайтарымыз гранттар қайтарымсыз шағын гранттар бар ә, одан бөлек жаңадай мемлекеттік бағдарламалар ә, жастар практикасы одан бөлек ә, жасыл ел деген сияқты жұмыстарға тартылып қоғамдық жұмысқа тартылып ауылдың жастары қазіргі таңда енді бос бос жүрген жоқ осы кезде өзіміздің енді осы ауыл әкімдігі тарапынан ө, жастар саясатына қолдау мақсатында осы нет санатындағы пробация есебіндегі осы жастардың барлығын қамтып ө, Ә, аудандық жұмыспен қамту бөлімі бар ә, одан бөлек кәсіпкерлік бөлімі бар сол кісілермен ә, сол сала мамандарымен бірлесе отырып ә, көптеген жұмыстарды жүйелі жұмыстарды атқарып жатырмыз ә, енді ә, ауылдың жастарына ә, өзіміздің жанымыз ашмаса енді өп, басқа біреу келіп ә, жастарға қолдау көрсетпейді сол себепті де барынша осы естіп біліп отырған мәліметтерімізді осы ауылдың жастарына беріп беріліп тұрған мүмкіндіктерді осы ауылдың жастары алсын деген мақсатпен Қақшын барлық жұмыстарды осындай қолда жеңілдіктерді қолдауларды осы жастарға түсіндіруге барынша жұмыс жасап жатырмыз дұрыс түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр енді қабылдау қалай болып жатыр жастардың енді жай ғана түсіндіріп қоймай содан нәтиже шығару керек қой нәтиже қалай оны енді жай ғана түсіндіріп қана қоймай негізге менің ұстанымым әрбір жаспен бірге жүріп Uh -huh. ә, берілген жаңа түсінігім бар ғой түсініктемеміз бар ғой сол түсініктемеден нәтиже шығарайық деген мақсатпен ә, бірге жүрем өзімен мысалға ә, жаңағыдай бизнестің жол картасы бағдарламасы арқылы да шағын гранттар бар бес ә, миллионға дейінгі гранттар бар сол гранттардың барлығын алу үшін ә, жастар қазір енді мысалға ә, тереңге қарай үңілмейді да шет жағасы мысалға бес uh -huh. миллион алғысы келеді ол бір оңай алатын сияқты бірақ оның құжаттары бар құжатын рәсімдеуі бар сол сияқты ол кісілерге мен өз басым ауыл әкімінің тапсырмасына сәйкес қастарына жүрем. әр жаспен бірге жүрем, мынандай ә, құжат тапсыру керек болса барлық есіктерге кірем бірге ә, сәлде болса әйтеуір жолдарын ашып сол кісілерге қолдау білдірейік деп ә, бір нәтиже шығаруға тырысамыз осы кезде қазір енді шүкір осы облыс көлеміндегі ә, не бойынша нәтиже бойынша иә көрсеткіш бойынша осы амангелді ауылында жаңағы жастар практикасы болсын жасыл ел болсын одан бөлек қоғамдық жұмысқа тарту болса кәсіпкерлік бағытындағы осы жастарға деген қолдауды барынша мүмкіндіктері пайдаланып қазір шүкір осы амангелді ауылының жастары өте жоғары көрсеткішке иә қол жеткізіп жатыр осы мен қосымша айтып өтейін жаңа сіз сұрақ қойдыңыз ғой жастар рухы қандай нәтижелі жұмыстармен айналысты жалпы жас кәсіпкерге байланысты мен бір жобаны айтып өткім келеді бұл 2021 жылы осы жастар рухының облыстық филиалының бастамасымен іске асқан жоба болатын ә, бұл жобаның негізгі мақсаты бізде жастарға қайтарымсыз грант беріледі бірақ оның артында іздеу жоқ мысалға ол грантты жеңіп алды ол өзінің кәсібіне салды ма жоқ әлде басқа дүниеге жұмсады ма тексеріс тек жүргізілмейді негізі Mm -hmm. ә, осы бойынша біз 21 бірінші жылы үлкен аналитикалық жұмыс жүргіздік яғни ә, соңғы үш жылдықта қайтарымсыз грантты жеңіп алған жастардың тізімдерін ә, телефон номерлерімен барлығын алдыртып оларға жеке жеке ә, звондау жұмыстары жүргізілді әне бес мыңға жуық жас кәсіпкерге біз тікелей жеке жеке звондап оларға анкета сауалнама сұрақтарын қойдық сауалнама он сұрақтан қояды ә, қанша грант жеңіп алдыңыз көңіліңіз толама, ма қандай минустар бар қандай алып қосарларыңыз бар деген сияқты ә, анкета жинақтап олардан керекті ә, әрі қарай олар не қалайды қандай үкіметтен көмектер керек осы бойынша біз өзімізге сауалнама жинақтадық нәтижесінде ә, жалпы 65 бес көңілі толады олар өздерінің жұмыстарын жүргізіп отырған енді белгілі себептер пандемия болды басқа болды 10 проценті сондай жұмысын тоқтатқандар болды ә, бұл, біз бұлардың барлық сауалнаманың қорытындысын жинақтап жоғарыға өзіміздің орталық аппаратқа бердік ә, жастар рухының жастарды қолдау жөніндегі кеңес бар Үмі. осы кеңесте қаралып ә, жалпы жас кәсіпкерге тағы да үкіметтің тарапынан қандай көмектер керек сол нәрсе айтылды ә, ақшасы аз болатындарға көбейту деген сияқты ұсыныстар айтылды болмаса ж... мысалға бір жылға ғана береді ол бір жылда ол кәсібін дөңгелете алмауы мүмкін оған қосымша уақыт керек болуы мүмкін міне осындай ұсыныстарды жоғарыға жеткізіп қазіргі осы ә, от... жеңіп ә, алып жатыр ғой ә, шағын гранттарды соның яғни ә, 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 біз айтылған ұсыныстар бойынша Қитя, өзінің нәтижесін беруде қазір нұрман алып қосамын деп отырсың ғой иә әсем ханымға алып қосарым бір осы енді жастар рухы жастар қанатымен бірлесіп осы кісілермен де бізде сондай тексеріс жұмыстарында бірлесіп жұмыстар жасаған болатынбыз енді ауылдық жердегіні айтып жатырмын енді өзіміздің енді жаңағы айтып өттім ғой өзімде кәсіпкерлік саласында шағын гранттар мемлекеттік бағдарламалар арқылы грант беру тетігі бойынша жұмыстар жасалады оны ауылдың жастар алады мысалға Ғым, бастау бизнес ө, оқуын оқып та алып со, сондай грант алып мемлекеттен қаржы алған кісілерді жастарды әсіресе ө, осы ауыл әкімдігінен мен өз басым өзім қадағалаймын барып бизнес план бойынша ө, бизнес жоспарындағы алуға қажетті заттарын бірінші көремін сосын жұмыс жасап жатқан нәтижесін көреміз оның барлығын ақпараттандырамыз неге өйткені ө, дәл сол жастың жұмыс жасап жатқанын ө, мысалға басқа жастарда көріп анаған уже қызығушылығын танытады да керек жастар қанаттану керек сол үшін де мен өз басым ә, сол ауыл әкімдігінде болғандықтан ә, басқа да ауылдың жастарын сол кәсіпкерлікке тарту мақсатында осы мемлекеттен беріліп отықан мүмкіндіктерге қызығушылығын арттыру мақсатында сондай ақпараттық түсіндірме жұмыстарын да көптеп жасаймыз жаңа енді әсем ханым өте дұрыс айтып өтіп кетті ғой ә, алпыс бес ә, пайызы жаңағыдай көңілі толады деп ол рас иә ауылдың жастары мысалға сондай ә, бізде енді шаруа қожалықтары жоқ та сондай кәсіпкерлік шағын гранттар бар жаңағы гранттар бар соларға зәру десек те болады түсінікті енді мен бақытбек бауырымды әңгімеге тартайыншы осы жерде енді голден қазақстан деген бір аты тамаша екен да ерекше ә, жастар қоғамдық бірлестік. иә иә ә, ә, жалпы бірлестік немен айналысады енді бізде қазір қоғамдық бірлестіктің енді саны көп расымен де жастар қоғамдық бірлестігі барлығы дерлік осы мемлекет тарапынан қаржыландырылып отыр яғни белгілі бір деңгейде гранттар жеңіп алған белгілі соммалардың арасында иә енді өзің қанша грант жеңіп алдың және нақты немен айналысады нәтиже қандай болып жатыр бөліссең енді білейікші не болып жатқанын жалпы бірлестіктерде иә кеш жарық достар баршаларыңызды көргеніңіз үшін жүректен қуаныштымыз ә, жаңа жатқан сұрақтар өте орынды ә, біз жалпы голдын қазақстан жастар қоғамдық бірлестігі екі мың жиырмасыншы жылы отыз ә, бірінші қаңтарда құрылды оған дейін якобы ә, волонтерлық жұмыстармен осы қоғамда қызылордада жұмыстарын жүргізіп келген болатын қазіргі таңда биылғы жылы шағын гранттар негізінде және де ә, тұңғыш президент қорынан арнайы проектте жеңіліп алдыыыы ә, жоба көлемі 300 жүз мыңнан басталады үлкендігі 3 миллион 4 миллионға дейін барады ә, жобаның жалпы мақсаты қызметі қазіргі таңда жаңа ауылдық жер деп айтып жатырмық қой барлығымыз енді қызылордада қызмет еткенімен өзім жалағаш ауданы шаменов ауылының тумасымын ауылдық жердің жаңа президент екі мың жиырма бірінші жылы тоқаев цифровизация бойынша мән беріп бірінші қыркүйекте жолдауында айтқан болатын сол бойынша ә, ауылымызға арнайы маркетолог мамандарын апару арқылы ә, жұмыссыз жастар қызығушылығы бар ә, тұрғындарды сол бойынша оқыту жұмыстары қазір смм үтінді... мамандар иә смм yeah, мамандығы бізде голдын қазақстан жастар қоғамдық бірлестігінде асхат деген бауырымыз бар сол кісімен бірге отырып жобаны жазған тұқынмыз басында жазып қатыстық қазір қаражат договор көзделіп қазір сол жобаны баста екі мың жиырмадан бер жұмыс істеп келе атсыздар жирмада бері жұмыс істе енді қазір нәтиже қандай енді арада екі жыл өтті екі жылда мамандар шықты ма жақсы осының айналасында иә жақсы мамандар шықты мамандар мобилографтар жаңағы сммнің иә несін меңгерген дүниесін меңгергендер жалпы ұйым құрылатын кезде бірлестік бізде 30 отыз бес адамдай болды бізде бірлестікте өздеріңіз білесіздер он ғана адам порда үш ғана адам болады бірлестікте бізде сол отыз отыз бес адамнан онын ғана алдық ол жерде шыны керек одан кейінгілер қазір тығым қарым қатынаста жұмыс жасаймыз қазіргі таңда қалғаны оны оны он саланың қызметкері біреуі маркетолог біреуі таргетолог біреуі жаңағы бизнесте біреуі ә, жаңағы спортта біреуі медицинада деген секілді әр қайсы оны он саладан келген барлығы жұмыспен жұмыс қамтылған барлығы жұмыспен қамтылған өз өздерін жұмыспен қамтамасыз етіп отырған жастар бізде енді жастар қоғамдық бірлестігі болғаннан кейін біздің мына ортақ мүдде мына жарғыға сәйкес мына қызылорда облысы және қызылорда өңірішілік қалаға шағын жобалар тарту ы ә, шешімін таппай қалған жұмыстардың оңынан нәтижесін беретіндей қызметтер көрсету айтап өтуге болады 2021 мың жылы бізде мынау кеше карантин жағдайға байланысты демеу әлеуметтік жобасы бастауалған болатын қаражат 1 миллион теңгеден біз содан екі грант алдық мақсаты осы облыстағы білікті мамандарды алып ауданға емес ауылдық жердегі қармақшы ауданы үшінші интернационал ақтөбе ақжар ауылына бардық бір қорымызбен екінші қорымызбен жалағаш ауданы шәмен, қара қаракеткен ақсу ауылдарында болдық Үху. жалпы мақсаты білікті мамандар бұл жерде психолог Үху. дефектолог эпидемиолог логопед маманы бар бізде сол ауылға тарту сол ауылға барып ауылдағы тұрғындармен ашық кездесу Үху. әр ауылда бір бір күннен қабылдау жүргіздік аудандық әкімдіктерге хат жібердік жобаның жалпы негізгі мақсаты ауылдағы халықтың мұң мұқтажын тыңдау билікке жеткізу мына жақтағы енді осы жерде екінші сұрақ туады заңды сұрақ сіздер кездескеннен кейін бір күн ен жарай. енді жарайды енді біреу үшін бір күн біраз күн біреу үшін жетпей қалуы мүмкін бірақ дей yeah. тұрғанмен енді көңіл бөлінді mm -hmm. біршама адамның тізімі жасалғаннан кейін сол адамдардың ө, мұңы мінбердегілерге жетті ма толыққанды белгілі бір түрде қозғалды ол mm -hmm. ол жерде сауалнама түрінде алынады ол жерге осы өздеріңіздің облыстық телеарна барған болатын ол якобы жоба жазу мақсатында бір реттік сол жерде қалып қоятын жоба емес қазіргі таңда біздің арнайы мамандар логопед жаң, психолог мамандарымыз сол ауылда қабылдаған тұрғындар бар ғой сол кісілермен әлі күнге дейін телефонмен байланысып осында шақыртып осында қабылдаулар жүргізеді оны біз жаңа ә, мемлекеттік проекттің жеңіп алушыларымен әлі күнге дейін сөйлесіп есеп түрінде бермейміз бірақ жұмыстың жүріп жатқандығын осы бағдарламалар арқылы телевидение арқылы жалпы нәтижені көрсетіп отырмыз нәтижені көрсетіп отыр сондықтан да екі мың жылғы ә, жалпы шағын гранттардан он ә, үш жоба өтсек соның ауқымдысы сол жаңағы демеу әлеуметтік жобасы түсінікті құрметті көрермендер біз тікелей эфирдеміз жадыларыңызға салайық бүгін жалпы жастар саясаты төңірегінде әңгіме қозғап жатырмыз жолдар сауалдарыңыз болса төменде көрсетілген телефон нөмірге хабарлассаңыздар болады енді мен қоғамдық бірлестіктер төңірегінде бекер өткен жоқпын ортамызда мен жанарханымды шақырдым арнайы ә, бұл кісілердің енді мен бір риза болатыным ә, бағана хабардың алдында сөйлестік екі мың жиырмасыншы болып құрылып бірақ ешқандай қазіргі таңда менің білуімше мемлекеттің тарапынан ия болмаса белгілі жергілікті басқарудың тарапынан қаржыландыру көмек тағысындағы жоқ тек қана осы өнерге оның ішінде мына шығармашылыққа поэзия деген махаббатпен поэзия кештерін ұйымдастырып тұрады барлығы сол кештің айналасындағы маман азаматтардың барлығы бір бір кәсіптің бір бір маманның иесі енді бір бір қызметкер деген секілді бірақ барлығын ортақ бір ортаға алып келген дүние ол жаңағы поэзияға деген махаббат ақындық ақындыққа жанқұмарлық деген сияқты дүние енді Ө, менің енді бағамдап көріп жүргенім осы бір бір жылдың көлемі енді жиырмасыншы жылдан бері бақыладым деп айта алмаймын соның өзінде бірнеше осы аудандарда ауылдарды аралап онан қалды осы күні кеше жақында осы орталықта мұхтар әуезов ә, жазушы атамыздың ескерткішінің алдында үлкен бір тағы да поэзия кеші өтті жалпы енді қазір енді қолдау тауып жатырсыздар ма жалпы ашығын айтып айтайықшы қалай болып жатыр жұмыс енді басынан бастап айтайық сіз айтып қалдыңыз ғой, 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 ғой қозғаушы күші жылдан бастап ғой. деп айттыңыз 2020 жылдан бастап болғанда ә, негізгі менің өзім негізгі қызметім осы қорқыт ата университетінде тәрбие жұмыстары және жастар саясаты бөліміндемін ғой сол себепті де бізде университетте енді облыста емес біздің бір университеттің өзінде сол 2020 жылдар жиырмасыншы жылдары он сегіз ұйым бар тұғын қазір жиырма ұйымға көтерілді жастардың ұйымы мінекей сол кезде 2020 жылы ә, абай атамыздың 175 ә, жылдығына орай біз ә, университетте жас ақындардың сырлы ғалам ұйымын ашқан болатынбыз ақындардың біз өзіміз университет көлемінде ә, университеттің жас ақындар жинап алып шаралар ұйымдастырып тұрдық поэзия кештерін екі мың жиырма бірінші жылы мұқағали мақатаевтың ақиық ақынымыздың тоқсан жылдығына орай облыстық поэзия кешін студенттер сарайында берген біз. мінекей сол студенттер сарайында сол жерде ой туып Ө, біз облыс көлемінде жастар орталығына барып осы поэзия кештерін ұйымдастырып тұруды жөн көрдік бірнеше адам жиналдық талғат меңдібай айдар сайлауов жақсылық бақытжан мінекей сол жерде кішігірім бір он шақты адаммен ғана бастадық оның ішінде студенттеріміз бар бірнеше ақындарымыз бар ы раушанбек деген жігіт болды ы бірінші кездерде бір он адам апта сайын жиналатынбыз өлең оқимыз сол ауқымдала бастады он адам 20 адам үлкейе бастадық көбейдік ыыы жаңа айтып жатсыз ғой иә біз ешкімнен көмек те сұраған жоқпыз біз, біз өзіміздің қаражатымыз болсын иә жастар орталығы бізге өздерінің несін берді зданиелерін студенттер сарайында кез келгенау рухани қолдаулар, yeah, қолдау қолдаулар бізге болмады емес болып келе жатты сөйтіп біз енді университеттен екібастан бізді қолдап тұрған университетіміз бар сондықтан кез келген кезде өзіміздің студенттер сарайына үлкендеу де қылып беріп жүрдік мінекей сол кездерде ііі мәслихат облыстық мәслихатеп мағжан ералиев осы ә, әлеуметтік желі жел арқылы біздің ә, поэзия кештерін көріп бір күні өзі көруге келді көруге келіп сол жерде риза болып осы жастарға кітап шығарып берсем деді сөйтіп ә, білетін шығарсыздар бір жыл болмай жатып бізде сыр сандық атты жастар антологиясы шықты жас антологиясы жаңа өзіңіз айтқандай ә, біз енді сөйтіп ойлана келе сол антология шығатын кезде біз Ә, ауқымды түрде жасағымыз келді біз ә, сосын аудандардағы өзіміздің жаңасы айтпақшы поэзияны сүйетін жақсы көретін біз ақындарға хабарластық біз біріксек аудандарда осылай жастар тартсақ деп едік шиелі бірінші болып қолдады олар да өз күштерімен жаңағы поэзия сүйетіндер барлығы бірігіп сол жақта бірінші жасалды одан кейін қазалы одан кейін арал мінекей үш ауданда жасалды да қолдау тауып тапқанның арқасында қалған аудандар қолдау таба алмай тұр жасағылар келет қалған аудандар байланысады бізбен бірақ енді бәрі келіп қаражатқа тіреледі ғой енді біз барғаннан кейін мына жақтан күтіп алу болады қаншама қонақты қайда жасаймыз деп осы жерде кішкене ә, ақсаңқырап қалып тұр бірақ ә, барлығы да осы жасауға ұмтылып отыр қалған аудандар енді бұдан шығатын түйін мынау да жалпы енді мен айтып жіберейінші осы жерде жаңа айтып жатсыз ғой ә, біз енді бір емес бірнеше өткіздік бір жылдығын жасадық ыыы ә, бізге енді қалалық мәдениет үйі жаңағы қадымғы... кәдімгі облыстық мәдениет басқармасы барлығы бізге енді ә, көмектесіп жатыр ғой бірақ та кеше жаңа айтып жатсыз ғой мұхтар әуезовтың жүз жиырма бес жылдығына біз енді үнемі арбатта студенттер сарайынаында өтіп жүргеннен кейін ә, кішкене орын ауыстырғымыз келді сөйтіп кішкене өткен жазда тоқтап қалған студенттер де жоқ болып өкен студенттердің де сұранысы болды сөйтіп ііы ә, мұхтар әуезовтың ескерткішінің жасаған болатынбыз сол кезде бізде кішкене бір қалай айтсақ реніш туды да Ә, қалалық мәдениетүй аппаратурасын апарып құрды барлық студенттеріміз ә, жастарымыз жиналып енді жақсы бола бастаған кезде біз жеке лакшуридан алдық магазиннен ше кішкене ақшамыз төлеп сол жерге светті жарықты аппаратураға ал бізге осы жерде енді мемлекеттік мекеме ғой жхк бізге свет жағы бізге қиын болды бізге бермеді да свет сол кезде бізде кішкене реніш туды да себебі ана жерде біз енді шара басталды енді лакшури жеке ол магазин ол бізді өшіреміз деді светін біз оларға енді ренжи алмадық ана жерде тұрғындағы үйлер келіп ары қарай қоймайсыздар ма деп жатыр да а бізде уже свет болған жоқ біз ары қарай қоя алмай өте қысқа болып қалды кешегі поэзиямыз біздің біз енді барған кезде ақындар келгеннен кейін иә ақындар, ақындар келгеннен кейін бір көсілі өлең ә, оқығылары келеді ғой тем более жастар студенттер осындай кездерде де біз енді қолдау күтіп жатамыз егер осыған ойлайын да кейде үлкен бір жобамен ақша салса мүмкін иә біздің сыр өңірі жыр өңірі деп жатамыз ғой қанша жас ақындарымыз бар Ө, неге бір керемет керемет ақындарымыз бар кейде солардың кітаптары неге шығармасқа неге соларды республика көлемінде н дәрі... былай қойсам деп отырмын енді шығатын түйін қарап отырсаңыздар белгілі бір топ белгілі бір төрт бес адамнан құралып осынай үлкен ә, нәтижені көрсетіп отыр да енді ә, қазіргі таңда бір актуалды бір танымал поэзия кеші бір танымалдылыққа ие осы сыр жастарының ішінде осы тұрғыда әсем хам, өзіңізге бір ұсыныс я болмаса сұрақ осы жастар рухы жаңа айтып отырсыз біраз дүниені қамтимыз біраз дүниелер бар гранттар бар тағысын тағы енді бірден бір жетекші партияның жетекші жастар қанаты өздеріңізсіздер енді басқа бір партиялардың жастар қанатын біз көрген де жоқпыз басқа естіген жоқпыз сөз шын керек осы тұрғыда аманат партиясына облыстық ұсыныс айтып осы б поэзия бір қолдау білдірейік ә, біздің жалпы енді қазақ деген білесіздер ақындыққа жаны ғұмар жыршылыққа жаны оның үстіне сыр елі болғаннан кейін біздің бі рухымызды жаңағ жастар рухы деп ғой жастардың рухын көтеретін дүниенің бірі осы деп ойлаймын қазіргі таңда осы дүние жетпейді бізге жастарға қалған дүние бар жаңа смм тағысын тағы оны көп жерден үйреніп жатыр жастар ютубта да сабақтар бар мына рухани тұрғыда қазір жастарға жетпейтін рухани азық негізінде жетпейтін осы дүние өйткені оның астарында тәлім тәрбие жатыр оның астарында жалпы отан сүйгіштік барлығы соның астарына кіріп тұр да осы тұрғыда бір аманат партиясына осы облыстық ұсыныс жасап бір белгілі бір мөлшерде бір қолдау табуға болады ма сізге осындай бір сұрақ қойғым келіп отыр әрине оны басшылыққа жеткізетін болсақ белгілі дәрежеде өзінің қолдауын көрсететініне сенім білдіре аламын енді сізге сұрақ жалпы осындай есіктерді қағып көрдіңіздер ма ғым. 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 Жоқ біз енді өйтіп ешкімнің есігін қаққан жоқпыз өздігімізден барып ыы ә, жаңа айтып отыр ғой аудандарға баратын болсақ та біз өз қалтамыздан ақша шығарып өзіміз машина жалдап өзіміз такси жалдап бардық ал шиеліге баратын кезде енді қорқыт ата университеті өз автобустарымен біз университет тарапынан өйткені біздің жастар өзімізде ғой енді көпшілік жас біздің университеттің жастары болғаннан кейін университеттің автобусымен бардық ал бірақ енді қашық арал қазалыға біздер енді өз қалтамыздан бардық бірақ ешкімнің есігін қаққан жоқпыз түсінікті енді жастар рухы деп жатырмыз енді жастармен тікелей байланыста отырған өздеріңізсіздер қазірмындай сұрақ қойызшы жалпы статистикаға жүгінейік или нақты мәліметке жүгінейік жалпы қанша жастар ұйымы өңірімізде қазір жұмыс жасап жатыр және қанша жастар қоғамдық бірлестігі бар оның ішінде нақты нәтиже көрсетіп жатқан қанша айтып өте аласыз ба нақты мынадай сан деп айта алмаймын бірақ мендегі жиырма бірінші жылғы мәлімет бойынша ә, сандық көрсеткіш келтірсем жалпы облыста елуден астам жастар ұйымдары бар олардың жиырмадан астамы ыыы белсенді жыл бойына жұмыс жасап келе жатқан ұйымдар ал қалғандары ол маусымдық маусымдық ә, жұмыспен айналысатындар белгілі бір кезеңдерде гранттар бөлінеді ол гранттар мүмкін жұмыс жасау уақыты үш ай болуы мүмкін екі ай болуы мүмкін мысалғы жасыл ел бұл да дәл солай жұмыс жүргізу ауқымы қателеспесем үш төрт ай ғана жазғы мезгілде бұлар маусымдық жұмыстар енді қазір айт, айтатын нақты жұмыс жасап жастар рухы ол бірден бір өз алдына ұйым одан бөлек жасыл ел бар голден қазақстан бар қорқыт ата ұйымдарын қорқыт университетінің ұйымдарын айтып өтуге болады Үм. мен білетін қыз жібек қыздар клубы бар одан бөлек шығармашылыққа бағытталған ұйымдар бар жиырма екі ұйым бар ғоймен сұрағым келіп негізі бөлек қазір мен мына жақтан бұл сұрақты сұраған себебім біз енді баяғыдан актуалды сұрақ бұқаралық спорт деген дүниелер бар ғой алға осының аясында бізде мына ауылдарда сан түрлі бұқаралық спортқа жаңағы арнайы турниктер тағысын тағы жаттығу заттары құрылған болатын бірақ қазір соңғы кездері мысалға мен жа, бағана ең бірінші сұрақ неге одан бастадым науқаншылдық жаңағы жалаң ұрандату деген дүниені біз мына ә, жастар жылында бүкіл жастар болып аылы енді пандемия бізге кедергі жасағандай бол кедергі жасады расымен де бірақ соның өзінде жастар жылы жастар жылы деп жүгірдік ұрандаттық ә, жасалатын істер жасалды жасалмай қалғандар да бар біршама оны жасыратын жоқ одан кейін жаңағы волонтерлар жылы болды бізде волонтерлар жылында да енді біршама еңбектер жасалды да бірақ сол жастар жылындағы тірлік сол жастар жылында қалып қойды ма волонтерлар жылындағы тірлік сол волонтерлдың аясында қалып қойып жалғасын таппай қалды ма деген іштей бір сұрақ туады да жалпы сол істер жалғасын тауып жатыр ма қазір жастар басқармасының жалпы айта кету керек бізде қызылордада ше шы, шыны керек ә, статистика бойынша жаңағы елу жастар ұйымы бар деді ғой енді он бестей ма жұмыс жасап қазір белсенді де болп көрсететіні оның ішінде басым негізі жаңағы мемлекеттен қаражат алатындар шыны керек волонтерлықпен де қатар жұмыстар жасалып жатыр ыыы кеше үстіміздегі апта мен ұм, облыстық жастар реустық орталығына барған болатынмын негізгі көп жиында мен айтам осы жастар реурстық орталықтары ішкі саясатты қолшоқпары болғанды қою керек негізі жастармен шынайы халықпен жұмыс жасау керек та оларға мүмкіндік бермейтін сияқты ма әлде бір шектеу бар ма сондай бір дүниелер бар негізі Үху. біз енді жастар ұйымдары болғаннан кейін басқарма тығыз жұмыс жасай алмайтын шығар сосын барып бізде мысалы голден қазақстан жастар қоғамдық бірлестігі осындағы әріптестерім жалпы біледі ғой сұлтан қаласының үш жылдан бері болды шағын гранттарын істеп келеміз жұмыстарын жүзеге асырып келеміз сарыарқа аудандық басқармасының шағын гранттарын спорттық шаралар болсын бір реттік болсын мысалға жалғасатыны болсын сол сұлтан қаласында жобаларды әлі күнге дейін алматы қаласының мысалы ақтөбе қаласы жариялаған үкіметтік емес ұйымдардың жобасын алып ауылдық жерде жалағаш ауданында жобалар былтыр басталды олар әлі күнге дейін жаңа шағын грант 500 жүз мыңнан алды өздерінің кәсіптерін дөңгелетіп алып кетті ал мен кеше жастар орталығына барғанда айттым сіздер қалай осы жұмыс жүріп жатыр деп аудандағы болмаса жаңағы жұмыс жасапватқан жаспен мақтана аласыздар ол жаспен сіздер қарым қатынастарыңыз осы кезге дейін жақсы болмаса Ай, мен айтып жатырмын да ертең дарын сыйлығы болмаса бір бір нәрсені алып келсін біздің қызылордада еленбей жүрген сол адам еленіп кетеді мысалы сол дүниелерді қазіргі таңда білмеймін облыстық жастар орталығы болсын қалалық жастар орталығы болсын шынайы жұмыс көп жасап жатыр бірақ белгілі бір шектеуі бар оны айтасың ол ренжиді олар біз жасап жатыр қой бірақ жаңағы бір басқармалардың астына хештег қойып белгілеп жастар ұйымдарын осындайға пайдаланайық болмаса бір белгілі бір статистиканы құрайық жылдық деген сияқты сондай жұмыстар көрсетіліп жатады да оны бір ашу қылып болмаса бір оларға реніш қылып айтпаймыз бірақ айналып келген кезде м қаласы жаңа неге айта кеттім сол жақтың ұйымдарымен бірге жұмыс жасаған кезде біздің қызылорданы мақтайды шынымен де көп жан жақтысыңдар сондайсыңдар бірақ ішіне келген кезде жаңағы сіздің баста қойған сұрағыңыздың жауабы қиындатады да жаңағы шынымен де ауылдық жердегі былайынан аман амангелді ауылын алып ватырмық қой ол Бұл былайынан кейін сырдария ауданының ауылы қызылордаға былайынан келген кезде mm -hmm. просто жақын болған соң жаңағы бір mm -hmm. басшылар келген кезде жақсы қылып көрсету үшін сол жаққа мәнді бере беру керек деген сияқты түсінік ол болмау керек та mm -hmm. барлық ауылға бірдей қарау мысалға mm -hmm. бір мысал айта кетейін айып болмаса кеше ауылдық жерді, жерді қолдау бастамаларды қолдау бойынша шағын грант бөлінді жылдағыдай бес жүз мыңнан елу грант он жеті регионға бөлсек әр регионға үшеуден келеді екен біз осы соған дейін мысалға жастар ресурстық мен қалалық мртмен бірігіп оқытулар жүргіздік Ү -ү -ү. статистиканы қараңыздар қызылорда облысы бойынша 15-16 грант 500 жүз мыңнан жеңіп алдық оның сегізі жалағаш ауданыкі мысалға да ол негізі біз басқа облыстардың ә, жаңағы алатын грантын біздің облыс алып кетіп тұр неге ол жаңағы жастардың бірігіп жастар ұйымдары бар жаңағы жастар ресурстық орталықтарының басшыларымен бірге бірігіп ә, жаңа бастамашыл топ дейді ғой соларды оқытуымыз жұмысшыз жастар студенттер бар соның ішінде грант алды бес жүз мыңнан олар әрі қарай жұмыстарын былтырғы алғандар істеп кетті ғой кәсіп қолып сондай қылып биыл енді бізде қызылорда облысы ауылдық бастамалардан 16 алты грант қателеспесем жеңді ол біз облыс үшін үлкен статистика ал оны жақсы деп облыстық жастар реуты салу үшін ол жаңағы грант иегерлерімен олар осы кезге дейін қандай қарым қатынаста болды сол да мені шамалы не қылатыны біз енді оқыттық жаңағы жастар орталықтарымен бірігіп жақсы көрсет, көрсеттік деп мақтанудан болмаса хайп жасаудан ондай аулақпыз бірақ енді жаңағы осы қызылорда бәріміз осы өзіміздің туған жер үшін сыр өңір үшін жүргеннен кейін барлық саланы бірдей жандандырып дамытқан дұрыс деп ойлаймын түсінікті енді негізі осы сұрақтардың аясына жауап беру үшін бүгін арнайы жастар ресурсты орталығы облыстық басшысының орынбасары келу керек еді енді өкінішке орай белгілі бір жағдайларға байланысты келе алмай қалып тұр ғой енді студиямызға мен осыған қосымша ақпарат айтып өтейін ойымды ә, жалпы сіз жаңа науқаншылдық деп те айтып жатырсыз дұрыс кей кездері біз ыыы ә, санды қамыз деп кетеді сапаны ұмытып кетет, кетет, ұмыт кететін уақыттар болады өкінішке орай иә өздеріңіз білесіздер бұған дейін бізде жастар ә, саясаты мәселелер басқармасы өз алдына бөлек басқарма болып жұмыс жасаған оны кейін сол кезде ішкі саясат қазіргі қоғамдық даму басқармасына қосып жіберді сол кезде жастар бір әттеген ай деген тұстары болды неге жастар қосылды деген себебі жастар ол айтып жатырмыз болашақтың болашақ солардың қолында ол қозғаушы күш дейміз ол өзі өзі алдына бөлек тұру керек еді ә, мәселелер жаңа ә, бақытбектің қозғап жатқан ә, мәселелері өте орынды ә, біріншіден ә, бұл ресурстық орталықта мамандар ә, аз неге себебі ауылдық жердегі аудандық ә, ресурстық орталықтарда жұмыс жасайтын ә, жұмыскерлердің саны 15 деп алып қарайтын болсақ оның ә, әрі кетсе тең жартысы ә, қарапайым қызметкерлер болу ә, керек қарапайым қызметкерлер ал нағыз жастармен жұмыс жасайтын мамандардың саны әрі кетсе төртеу бесеу ғана ал ол аудан ішінде ауданның жастарымен жұмыс жасай әлде ауданға қарасты ауылдық елді мекендердің жастарымен жұмыс жасай ма былай ә, біз осы тұрғыда негізі көбіне і ә, науқаншылдық дейміз біз бір реттік бір уау деп көрінетін, көрінетін шараларды жасаймыз да соны есепке отчетқа былай қарағанда ұрамыз ә, бастап негізінде аналитикалық жұмыстар талдау сараптау жұмыстары жүргізілу керек осы тұрғыда зерттеп қарағанда мысалғаауы ә, қазалы ауданы дейміз қазалы ауданында жұмыс жасайтын жастарға жауапты 5-6 маман болатын болса бір маманның басына әрі кеткенде тоғыз ә, ауылдық мекеннің жастары қарайды екен ал бір маман ә, сол ауылдық мекеннің жастарына қалай жетеді деген нәрсе және ә, екінші мәселе айлық бұны мүмкін өздері айтар айлық көрсеткіштері бұлай қарағанда басқа ә, сала ә, қызметкерлермен салыстырғанда осы жастар ресурстық орталығында жұмыс жасайтын қызметкердің айлығы төмен олардың санаты жоқ иә олар ә мәдениеттік салаға жатпайды иә әлеуметтік салаға жатпайды ортада былай қарағанда мына осы нәрселер жоғары жақтан көтеру керек негізі бұл партия тарапынан болсын мейлі ол басқарма тарапынан болсын жоғарыға беріледі дәл осы мәселе енді сіздер енді мына жастар қанатысыздар жастармен тікелей байланыста отқан, осы партияның былай айтқан кезде сенімді өкілісіздер сіздердің тараптан енді бір ұсынысбоатн шығар алдағы уақытта осы мәселерді иә дәл осы нәрсе көтерілді кезінде мысалы съезде он жеті барлық аймақтардан төрт жүзге жуық жастар қатысты олар әр саланың өзінің қаймақтары белгілі өкілдері көшбасшылары осы осы сол уақытта жастар ресурстық орталығы атынан сол ұсыныс берілді бұны енді күн тәртібіне қойылды қаралымда нәтижесін алдағы уақытта күтеміз оны жақсы нәтиже да, болсын деп ойлаймыз енді мында ауыл жастары деп айтып қалдық қой жаңа біз ә, енді нұрман өзің бір ауыз айтып өтінші иә жаңа енді ауыл жастары деп айтып жатырмыз ғой амангелді ауылын алға қойып деген сияқты ә, ол енді ол амангелді ауылын алға қойып емес енді ізденген адамға ізденген жастарға мүмкіндіктер бар ғой соны пайдалану ә, мақсатты пайдаланған дұрыс та негізі одан бөлеген жаңа жастар жылы волонтер жылында ғана жұмыстар атқарылып одан кейін қалып қойған жоқ па деп жатырсыз ғой соған енді шамалы тоқталып кетейін қысқа жауап иә қысқаша ғана жауап берейін иә екі ә, мың волонтер жылы деп ә, президентіміз жариялады екі мың жиырмасыншы жылы жүйелі жұмыстар атқарылды осы волонтерларда одан кейін екі мың жылы осы амангелді ауылында жалын еріктілер штабы деген штаб құрылды бізде еріктілер штабы оның құрамында он адам бар он адам әр саладан мысалға кәсіпкерлеріміз бар жастарымыз бар депутатымыз бар ауыл әкімдігіне мамандарымыз бар ауыл жастары бар он адам бекітілді қазіргі таңда енді 13 адам болды оның құрамында олар енді жалын еріктілер штабы қазіргі таңда жүйелі жұмыстар жасап жатыр олар еріктілерден құралған штаб ә, мысалға жастар саясатына болса да қолдауын көрсетіп жатыр одан бөлек қайырымдылық шаралары бар алда ә, осы амангелді ауылындағы бір тұрғынға үй сатып алып беріп жатыр ол да осы еріктілердің ерен еңбегінің жемісі деп ойлаймын мен соны айтып өткім келді де тама иә неден жа... волонтер жылынан кейін енді ә, ол еріктілік жұмыс өзі кезең кезеңмен иә осы амангелді ауылында бір жолға қойылған ә, деп мен өзім өзі өзі мақтанышпен айта аламын жанар ханымның пікірін тыңдасақ сосын бір ауыз қысқа нұсқа жаңа осы университеттегі біздің ұйымдар бар ғой нақты бағытын бір айқындап бс мен негізі айтайын деп жатқаным жаңа сіз айтыпватрсыз ғой жастар жылындағы еріктілер жылындағы шаралар қалып қойды ма деп мен Ө, сол 22 екі ұйымға тоқталайын деп отырмын да себебі біздің жиырма екі ұйым мысалы сіздер қоғамдық қорлар ақша аласыздар жобалар ғой ал біздің жиырма екі ұйымдағы студенттердің барлығы ерікті мінекей жылдан жылға ұйымның санының көбеюі де мен ойлаймын сол жастар жылы болсын еріктілік болсын соның дамып келе жатқаны деп бірақ енді бізде ә, қолдау бар университеттен өйткені студенттерге премия беріліп тұр жазғы лагерьге жіберіп жатыр қандай да марапаттар беріліп жатыр да кішкене болса да ол жасты көтереді ғой бір жастарын көтерілсе мінбеге жұрт түсінбей қалмаса екен деп тұрамын дейді мұхтар шағам сол секілді кез бір жас мінбеге көтерілсе біз соны қолдасақ екен деймін да мысалы біз поэзия кештерін айтып өте салайын басты содан басталды ғой біз университеттің тарапынан қолдау болып ы университеттің басшылығы айтты мінекей студенттер сарайы бар үлкен қылып өткізіңдер жас ақындарды көрсетіңіздер де біз бір түлек ә, бір студент бір сыр ақыны деген үшеуін біріктіріп жеке шығармашылық кештерін беріп жүрміз мінекей осындай сәттерде тағы да кейде күтеміз іш, енді ешкімнің бар мүмкін сұрасақ барсақ беретін шығар бірақ күтіп отырамыз да осындай жерге ы ә, шақыру жібереміз ғой мәдениет басқармаларына бар, сол жерде марапаттар келсе деп күтіп отырамыз бірақ сұраған жоқпыз сұрасақ береді ғой негізінде енді университеттің ұйымдастырыватқан жобасы болғаннан кейін ә, университеттің басшылығы міндетті түрде марапаттайды ыыы сондықтан біздің әртүрлі бағытта рухани бағыт бар шығармашылық бағыт бар қыздар еріктілер жігіттердің ұйымы әртүрлі ұйымдарымыз бар ғой спорттық ұйымдар сыр деген ғылыми бағытта да өйткені негізгі біз білім ғылым мекемесі болғаннан кейін ғылыми бағытта да барлық бағытта ұйымдар бар барлығы да өзінің жүйелі түрде жұмысын жүргізіп жатыр қысқанұсқа иә жастар жылынан кейін волонтер жылы деп жариялады Мен ойымша бұл әдемі үйлесімділік себебі бір жылда ол жастардың дәмін енді татып кележатқан кезде аяқталып қалатындай болды да волонтер жылында ол барлық сексен волонтерлардың сексен процентін жастар құрады және жыл сайын бізде үш мыңға жуық жастар волонтерліктің қатарына кіріп отыр ыыы ә, жаңа айтып жатыр енді демеушілік қолдау дейді Бі, ә, енді мүмкін сіздер бұл қалай деп айтатын шығарсыздар бірақ жастар рухы бізде де жоғарыдан ыыы ә, ақшалай қолдау бізде негізі жоқ біз үлкен шаралардың барлығын ә, демеушілік арқылы жасаймыз осы тұрғыда енді кей тұста бізге де келіп жатады ұйымдар қаржылай көмек көрсетсек қалай болады деп ол жоғарыдан бізге қаражат бөлінбегеннен кейін біз оларға барынша көмектесеміз демеушілерді тартып береміз партия бұл жерде не жасайды десеңіздер партия жастардың қолы жете бермейтін ашылмайтын есіктерді соларға бағыт бағдар беріп солардың есіктерін біз ашып береді ал ары қарай да жұмыс жасау ол біздің ә, құзырымызға кірмейді құзырымыз иә ары қарай біз жұмыс жасаймыз есікті ашып бергеннен кейін ол мүмкіндікті біздің пайдалану ә, былай қарағанда міндетіміз түсінікті ең бастысы әйтеуір барлығымыздың иә жастар жұмыс жасалып жатыр ең бастысы біз өзіміз еріктіміздұры алған беттеріңізден айтпаңыздар ең бастысы осы сырдың жастары көштің басында болғаны дұрыс және көштің басында жүруіміз тиіс деп ойлаймын арыстандай айбатты жолбарыстай қайратты қазақтың жастары жалындай ә, берсін жасай берсін деген ізгі тілекпен ниетпен бүгін хабар түйіндейміз келер аптада жүздескенше аман сау болыңыздар